Қазіргі техниканың дамыған заманында екінің бірі компьютермен жұмыс істейді. Онсыз тағы болмайды. Қала берді ноутбук, планшет, смартфон, сенсорлы телефондар. Осылардың барлығы денсаулығымызға, әсіресе көзімізге кері әсерін тигізбей қоймайды. Жалпы сүрме өнімі пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллямның заманынан бері пайдаланып келе жатқан өнім. Сұйық сүрменің пайдасына келсек, көздің қызаруы кезінде аллергиялық реакцияларды жеңілдетеді. Көздің қан қысымы, қан тамырларын қалпына келтіреді. Компьютерде жұмыс істегенде тітіркенуді және көздегі ауырсынуды басады. Көзді ылғалдандыруға көмектеседі, құрғақтықтан арылтады. Ұзақ уақыт көлік жүргізу кезінде пайдалы. Кез келген көз инфекциясын емдейді. Косметикалық өнімдерге қарағанда сүрмені қолдану пайдалы. Ол жасанды қоспаларсыз табиғи болып келеді. Сондықтан оны қабаққа, кірпіктің түбіне қолданғанда көздің шырышты қабатын тітіркендірмейді. Қабақтағы сүрмені емдік мақсатпен түнде ұйықтарда сүртпей-ақ қойса, оның көзге я теріге зияны жоқ болады. Көздің көруін жақсарту үшін сұйық сүрмені қолданыңыздар. Тапсырыс беру үшін экранда көрсетілген нөмірге хабарлассаңыз жеткілікті. Гарвард медициналық мектебінде жүргізілген зерттеудің нәтижесінде кәдімгі сарымсақтың көздің көру қабілетін жақсартатынын анықтады. Ол әсіресе жанары жасының ұлғаюына байланысты нашарлаған адамдарға пайдалы. Күн сайын сарымсақтың бір тісінің жартысын жесе жетіп жатыр. Сондай-ақ сәбіздің құрамында бета-каротин, яғни А витамині көп болғандықтан ол көзіңіздің көруін жақсартып, көздің басқа да ауруларының алдын алады. Сәбізбен қоса көзге арқан балық та өте пайдалы. Бұл балықта омега-3 және де майлы қышқылдарының 3 түрі де бар. Сол себепті ол көздің көруін жақсартып қана қоймай, көру қабілетін сақтап, көздің кез келген ауруларын болдырмайды.